Мемлекеттің тірегі жалғыз президент емес, бүкіл халық. Аптада президент айтты. Расында да, қатарыңнан ассаң да, халықтан аспақ жоқ деген. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарын ұсынамыз. Студияда тілші де тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Президент сайлауына 41 күн қалды. Елімізде Тоқаевты қолдау жөніндегі халықтық коалиция құрылды. Қазақстанда аналогы жоқ, текелді темірді тікелей қайта қалпына келтіретін зауыт ашылды. Инвестиция ел экономикасын ілгерілетеді. Алматы облысы басшылығы аптада 10-нан аса іскерлік кездесу өткізді. Мақсаты жиын-терін барысын көзімен көру. Жетісу облысына ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашөкеев келіп қайтты. Далалықтар жомарт, қалалықтар разы. Талдықорғанда ауқымды ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Шам жарығы түбіне түспейді. Қаскелең қаласының тұрғындары инфрақұрылым нашарлығына қапалы. Туған жерге туың тік. Жетісулық Венерахан өмірдегі жеңістерінде, жетістіктерінде жерлестермен бөлісіп келеді. Президент ауыспалылығы билікті монополиялауға тосқауыл. Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзі. Өзі отанға қызмет ұлы миссия санайды. Стратегиялық мақсаты әділ тиімді мемлекет құру. Баршаның мүмкіндігі тең, жемқорлығы кем, қоғам үшін күреспек. Жемқорлық кесел ел дамуына кедергі дейді. Кесіп айтты. Бұл санатпен сотталғандар мерзімінен бұрын шартты түрде босатылмайды. Ал олардан өндірілген қаржы ел игілігіне жұмсалады. Мемлекет мүддесі халық мүддесі. Әрісте мемлекеттік ұстаным болуға тиіс. Ауылдан ақордаға дейінгі шешімнің бәрі осы тұрғыдан қабылдануы тиіс, деді президент. Халқымыз ұйымдасқан ұтады деп бекер айтпаған. Бірлігімізді бекемдей білсек, елдігімізді сақтап қаламыз. Сонда ғана әділетті Қазақстанды құрамыз. Демократия, заң үстемдігі және теңдік қағидаттары сақталатын мықты мемлекет боламыз. Бұл біздің қолымыздан келеді. Себебі айқын мақсатымыз, нақты бағдарымыз бар. Жасампаз және отаншыл халқымыз бар. Тәуелсіз елдің ойы еркін, рухы азат ұрпағы өсіп келеді. Біз түбегейлі өзгерістің бәрін өскелең ұрпақтың болашағы үшін жасап жатырмыз. Баршаңызды елімізді бірге көркейтуге шақырамын. Өткені, біздің отанымыз бір, мемлекетіміз бір, халқымыз бір. Сөзі де ісі де ірі тұлға, сондықтан көп таңдауы бір. Аптада аманаттың 14-ші съезі өтті. Белсенділер бірауыздан президенттікке Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынды. Дәл сол күні Ақ жол мен Қазақстан халық партияларының да съезі өтті. Таңдау қалаулары бір кандидатқа тоқайласыпты. Ол Тоқаев. Бұған дейін мәслихат депутаттарының, Қазақстан спортшылар одағы, Азаматтық альянс, ардагерлер ұйымы, қоғамдық бірлестіктері, ұлттық волонтерлік желісі де іс басындағы президентті қолдайтындықтарын мәлімдеген еді. Тілектер бір арнаға тоғысты. Тоқаевты қолдау жөніндегі халықтық коалиция құрылды. Президент форумына қатысты, өзіне сенім білдірген ел жұртқа алғысын айтты. Біз жаңа саяси дәуірге қадам бастық. 20 қарашада кезектен тыс президент сайлауы өтеді. Бұл болашақ даму бағдарымызды айқындайтын аса маңызды науқан. Түрлі қоғамдық ұйымдар маған өздерінің атынан сайлауға түсу туралы ұсыныс білдірді. Мен бұған дейін мемлекет басшысы ешбір партияға басымдық бермей, саяси тұрғыдан бейтарап болу қажеттігін айттым. Осы ұстаным өзгермейді. Баршаңыз ұсынған ортақ кандидат ретінде президент сайлауына түсу мен үшін зор мәртебе, әрі үлкен жауапкершілік. Маған сенім артқандарыңыз үшін баршаңызға ризашылығымды білдіремін.
Қасым Жомарт Тоқаев форумда ұлтты ұйыстыратын жеті қағиданы атады. Тәуелсіздік жер тұтастығы, мемлекет мүддесі, рухани үндестік, заңдылық пен тәртіп, жасампаздық, достық, мейірім мен жанашырлық. Ал сайлау алды тұғырнамасын Тоқаев таяу арада жариялайтындығын мәлімдеді. Орталық сайлау комиссиясы болса, үміткерлерді тіркеп жатыр. 7 қазан 20:00-дегі жағдай бойынша кандидаттардың саны 5. Біріншісі Қасым Жомарт Тоқаев. Жоғарыда айттық. Одан өзге тізімде Қазақстан фермерлер қауымдастығының басқарма төрағасы Жигули Молдахалықұлы Дайрабаев, жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының Астана қалалық филиалының төрағасы Нұрлан Сатыбалдыұлы Әуесбаев, Астана халықаралық ғылыми кешені экономикалық зерттеулер институтының басшысы Мейрам Қажыкен, кәсіби әлеуметтік жұмыскерлер ұлттық альянсы республикалық қоғамдық бірлестігі атынан Қарақат Жақсылыққызы әбден бар. Сайлауға бас аяғы 41 күн қалды. Ел не дейді? Қандай президент келсе де, адалынан келіп, еліміздің тыныштығын, тұрақтылығын ойлайтын азамат келсе деп ойлаймын. Себебі бізде қазір мынау тұрақтылық, жан-жақта соғыстың, мына Ресей мен Украинаның арасындағы соғыстың болып атқанын ол ана ретінде жүрегімізді ашып ауырады. Енді халықтың әл-ауқатын көтеру керек қой. Мынау товар болса міне удай қымбат, солардың бәрін белгілі орында ұстап тұрса, қолдарынан шаруа жұмысы жақсы келетін азамат болса болды. Келесі жаңағы сайлаудан кейін келесі президент жақсылық күтеміз тек қана. Мынау айтқан уәделерінде тұрса екен деп ойлаймыз. Саналған өз еліне адал өз еңбегімен жасайтын президент болса болды. Келесі президент не істеп берсе деп ойлаймын. Қазақстанға бейбітшілік жасасын. Мынау елдің жағдайын жасасын. Пенсионерлердің жаңағы пенсиясын көбейтсін. Мүгедектерге жақсылық жасасын. Мына мектеп, садик көптеген жаңа балдар мектептен қиналып жүр. Біраз деген ауылда, аудандарда мектеп жоқ, садик жоқ. Соның бәрін көркейтсін, қолға алсын, халыққа жақсылық істесін деймін. Өзгерістердің болғанын дұрыс деп ойлаймын. Мен жастардың атынан айтатыным, жастарға да өзгеріс алып келеді, халқымызға да өзгеріс алып келеді. Осы Қазақстан Республикасының дамуына, үлкен дамыған мемлекеттердің қатарына қосылуына да көптеген септігін тигізеді деп ойлаймын. Қазақстанда аналогы жоқ. Текеліде темірді тікелей қайта қалпына келтіретін зауыт ашылды. Отандық қара металлургия жетістігі санатты жоба. Әлемдік өндіріске ортақ шартқа сәйкес экологиялық қауіпсіз. Горное бюро компаниялар желісі іске асырды. 4 миллиард теңге қаржы құйыпты. Бүгінге 100, болашақта 500 жұмыс орнын берерлік нысан. Ашылуына Бейбіт Исабаев арнайы барды. Жаңа жұмыс орындары, жаңа кіріс, жаңа салық Жетісу облысының өркендеуіне үлес қосар алып. Қара металлургия саласын дамытудың маңызды қадамы. Текеліде ашылып отырған электромарганец жауапкершілігі шектеулі серіктестігі металлургия саласындағы ғылыми жетістіктерді өндіріске енгізіп отырған айтулы нысан. Экспортқа бағытталған кәсіпорынның салтанатты ашылуына облыс әкімі Бейбіт Исабаев пен Горное бюро серіктестігінің бас директоры Әбдіраман Еділбаев қатысты. Кәсіпорынның ресми ашылуымен құттықтаған өңір басшысы жыл басынан бері облыс экономикасына 129 миллиард теңге инвестиция тартылғанын атап өтті. 15 инвестициялық жоба іске асырылыпты. Ал электромарганец зауытының жұмысына тартылған инвестиция көлемі 4 миллиард теңгеден асады. Бүгін ашылып отырған электромарганец жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің темірді тікелей қайта қалпына келтіретін зауыты Текелі қаласының ғана емес, тұтас облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына жаңа серпін береді деп ойлаймын. Өндірістің экологиялық жетістігі ғылыми ізденістер мен заманауи технологияны қабыстырудың қандай табысқа жеткізетінінің айқын айғағы. Ел президентінің алдымызға қойған басты міндеттерінің бірі де осы. Бұл алғашқы қарлығашы десек те болады. Кәсіпорынның болашағы зор, алдағы жоспары ауқымды.
Кәсіпорынның ерекшелігінен техника ғылымдарының докторы Әбдіраман Еділбаев тоқталды. Айтуынша, тәжірибелік өнеркәсіптік қондырғылар әлемдік өнеркәсіптің жаңа талаптарына сай жасақталған. Экологиялық таза өндіріске көшуге жаңа серпін береді. Елімізде алғаш рет темірді тікелей қалпына келтіретін технология енгізілді. Өндірісте отандық концентранттар кеңмен көмір қолданылады, ал дайын өнімге сұраныс жоғары. Әсіресе Еуропа, Қытай Халық Республикасы, Түркия, Ресей мен келісімдер жүргізілді. Мұндай өнім әлемдік нарыққа тұңғыш рет шығарылмақ. Сондықтан өндіріс барысында сапаға басымдық беріледі дейді мамандар. Дальнейшие планы это развитие этой технологии, ее тиражирование. Алдағы уақытта жоспарлар ауқымды. Мәселен, қолданып отырған технологияларымызды одан әрі дамытпақпыз. Тұрақты жұмыс орындарының санын арттырамыз. Қуаттылығы жоғары тәжірибелік өнеркәсіптік қондырғылардың қолданыс аясын кеңейтуге ниет бар. Жалпы әлемде домендік өндіріс технологиясын қолданатын шамамен 3500 кәсіпорын және темірді тікелей қалпына келтіру технологиясын қолданатын 30-дай кәсіпорын бар. Енді бұл технология міне біздің де елімізде енгізіліп отыр. Айта кетсек, тікелей қалпына келтіру мен домендік өндіріс бір-бірімен жақсы үйлеседі. Бұл жұмыстар тұрақты іске қосылғаннан кейін текелі тау-кен өңдеу кешенімен өзара бірлесіп жұмыс істеуге сеп. Сондай-ақ оны шикізатпен қамтамасыз ету жағынан жақсы мүмкіндіктерге жол ашпақ. Кәсіпорында 100-ге жуық қала тұрғыны жұмысқа тартылды. Олар арнайы оқыту курсынан өтті. Өндірістегі қауіпсіздік бойынша жаңа технологияны қолдану негіздері мен мүмкіндіктері жөнінде білім алды. 2025 жылға қарай өндірістің екінші кезеңі іске қосылса, 500-ге жуық адам жұмыспен қамтылмақ. Аяум Сансызбаева, Жаслан Шынгенже, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. Текелі өндірісті қала, аймақ экономикасына берер мол, Талдықорғанға тірек, табыскер шахар. Бірақ қарапайым халқын қарапайым проблемалар қажытқан. Мәселен, 5 жылдан бері текеліліктерді қала аумағындағы заңсыз қоқыс полигоны қинап жүр. Сүргіз алмауда, сасық иіс қолқа қабат, 19 апатты үй бар, 192 отбасына тиесілі. Дені әлеуеті әлжуаздар. Баспаналары тозып, қирауға шақ, ал Достық шағын ауданында асфальт жоқ. Бұл бір парасы. Тұрғындар жан жарасы. Аптада үйіп төгіп бүкпей Бейбіт Исабаевқа тізіп берді. Әкім өзі де сол үшін барған. Халықты тыңдады, тындырымды істерге ұластыратын сыңай танытты. Текелі өнеркәсіптік моноқала өндіріс көлемі бойынша облыста 4-ші орында. Мұнда барлығы 42 мың өнеркәсіптік кәсіпорын жұмыс істейді. Оның 9-ы тау-кен саласы. Бірақ өнеркәсіп саласында бірқатар проблемалық мәселелер бар. Мәселен, Суфле Қазақстан уыт зауыты биыл өнім көлемін 9-да 3 мың тоннаға азайтқан. Ал Текелі тау-кен өңдеу кешенінің 364 жұмысшысы уақытша жарты жалақы алып, амалсыз жұмыссыз отыр. Учредителем их трое, подумали и как можно скорее решили вопрос с финансированием. Со своей стороны я обещал готовность незамедлительно встретиться с учредителями и рассмотреть этот вопрос вместе. Может быть, какая-то наша помощь нужна будет в решении каких-то вопросов. Текелі қаласында 19 апатты үй бар. Олар Бөлтірік Шешен, Төлеби, Қонаев және Қашевай көшелерінде. Онда 200-ге жуық отбасы тұрады. Биыл бұл үйлердің тұрғындарын көшіруге 424 миллион теңге қаражат бөлініп, 69 пәтер сатып алынбақ. Жиынға қатысқан Төлеби көшесінің тұрғыны 34-ші үйді де апатты деп тануға жеттігін айтты. Себебі үй құлауға шақ дейді. Алмас, с выездом на место посмотрите, если надо будет, надо провести экспертизу. Если признает экспертиза, если есть возможность что-то отремонтировать, давайте рассмотреть возможности ремонта. Если нет, тогда под снос. Өңір басшысымен кездесуге халық көп жиылды. Кезек-кезек ортаға шығып, өз мәселелерін ортаға салды. Қатарында Наталья Николаевна да бар. Достық шағын ауданының тұрғыны. Айтуынша, Әл-Фараби көшесінде асфальт жоқ. Батпақ кешіп жүруге мәжбүрміз дейді. Бейбіт Исабаев проблеманы білет. Жұмысын аяқсыз қалдырған жауапсыз мердігерлер ісін сот қарап жатыр деді. Везде аналогичные проблемы, поверьте мне. Я, по крайней мере, по области Жетісу вам говорю. Очень много проблемных вопросов. Особенно по подрядным организациям. Мы сейчас судимся.
Бүгінде Моноқалада газдандыру жұмысы өзекті. Талай жыл көгілдір отынды күткендердің төзімі таусылуға шақ. Газ қосамыз деп сан соқтырған алаяқтар көп. Халық әкімге мың мұқтаждарын жайып салды. Кездесуде ауыз су тарату, заңсыз қоқыс полигондар проблемалары да көтерілді. Жиын 2,5 сағатқа созылды. Бейбіт Исабаев тұрғындарды мұқият тыңдады. Ешбірі ескерусіз қалмайды деп сендірді. Тиісті тұлғаларға нұсқау тапсырмалар берді. Айлан Сансыбаева, Жасулан Шынгенже, Қайрат Қостырғанов, Жетісу арнасы, Текел қаласынан. Кадрлық ауыс түйіс аптада Алматы облысы әкімінің орынбасары тағайындалды. Бұл лауазымға Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің келісімімен, облыс әкімі өкімімен Рауан Рақымбеков бекітілді. Рауан Тұрданғазыұлы 1980 жылы туған, қос дипломы бар. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университетін экология және табиғатты пайдалану қаржы факультеттерін тәмамдаған. Әр жылдары Талдықорған түкіш басқармасында жетекші маман, қала әкімінің кеңесшісі қызметтерін атқарған. Өтенай ауылдық округының әкімі Текелі қаласы әкімінің орынбасары болды. Қалыптаса келе Қаратал және Ескелді аудандарын басқарды. 2021 жылдың сәуір айынан Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы лауазымында болды. Жетісу аймағында да қос тағайындау болды. Жетісу облысы әкімінің өкімімен Ермек Апеков облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы болып тағайындалды. Ермек Омарұлы 1978 жылы туған, Қазақ мемлекеттік аграрлық университетін Алматы технология университетін тәмамдаған. Әр жылдарда ветеринарлық инспектор, түкіш бөлімінде жолаушы көлігі және автомобиль жолдары бөлімінде бас маман ретінде еңбектенді. Облыстық энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының бөлім басшысы, облыс әкімі аппаратының ұйымдастыру инспекторлық бөлімінде бас инспектор, Ескелді ауданы әкімінің орынбасары қызметтерін атқарды. 2022 жылғы маусымнан бүгінге дейін Қаратал ауданы әкімінің орынбасары лауазымында болды. Жетісу облысы әкімінің өкімімен Ермек Доланғаранов Жетісу облысының мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының басшысы болып тағайындалды. Ермек Әбілқасымұлы 1965 жылы туған, Әл-Фараби атындағы Шымкент педагогикалық институтының түлегі, мәдени ағарту жұмыстарының маманы, дирижер, Сарқан ауданында клуб бөлімінің меңгерушісі, энергия колхозы ұжымында музыкалық жетекші, аудандық мәдениет үйінің директоры, Сүйінбай атындағы филармонияның көркемдік жетекшісі. 2022 жылдың 42 айынан Жетісу облыстық халық шығармашылығы орталығының директоры атын. Инвестиция ел экономикасын ілгерілетеді. Алматы облысы басшылығы инвесторлар іздестіру ісімен мықтап айналысып жатыр. Аптада облыс әкімінің орынбасары Арслан Дәндібай бірден 10-нан аса іскерлік кездесу өткізді. Инвестициялық жобалар қарастырды. Мәселен, Никафарм компаниясы Қонаевта көпсалалы аурухана салуға ниетті. Ал А-класс медикал өкілдері медицина саласын жаңғыртуға септеспек. Ғаламат Систем компаниясы денсаулық сақтау саласы ақпараттар базасын ғаламторсыз жүйеге көшіруді ұсынды. Бұл апта басындағы кездесуден ақпар, ал соңына қарай Арслан Дәндібаев тағы да 9 инвестормен жолықты, жобаларымен жіті танысты. Бірі Қонаев қаласының архитектуралық кескін келбеті мен қауіпсіздігіне қатысты. Және бір маңызды ақпар, оңтүстік мегаполистегі бірқатар жоғары оқу орындары Қонаев қаласына көшірілуі мүмкін. Алматы облысының жаңа орталығы елдегі ең қауіпсіз, ең жаңа технологиялармен жабдықталуы керек. Бірнеше инвестор қаланы цифрландыру жөніндегі ұсыныстарын айтты. Оған өртті анықтайтын датчиктер мен өзге де дыбыстық қондырғылар, заманауи цифрлық камералармен жабдықтау керек. Бейне бақылау камераларының көмегімен олар балабақшалар, мектептер мен басқа да әлеуметтік нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуді ұсынды. Сонымен қатар инвесторлардың бірі көптеген коммерциялық және мемлекеттік нысандардың деректерін сақтау үшін деректер орталығын құру керектігін айтты. Во-первых, там близость источников электроэнергии. Біріншіден бұл электр энергиясының жақындығы, бұл су электр станциясы. Сонымен қатар жел генераторлары мен күн генераторлары. Оған қоса сейсмикалық ахуал тағы бар. Алматы қаласымен салыстырғанда Қонаев қаласында сейсмикалық қауіп төмен. Тиісінше бұл құрылыс тұрғысынан сол жерде деректер базасын салуға қолайлы. Сол арқылы Қонаев қаласының дамуы көзделген.
Кездесуге келген кейбір инвестициялық компаниялардың өкілдері жаңартылған энергия көздерінің құрылысын ұсынды. Бұл күн, гидро және жел электростанциялары. Қапшағай су қоймасының айналасында қала салу, сондай-ақ Қонаев қаласын алып жатқан алаңы бойынша әлемдегі ең үлкен қала ету ұсынылды. Өз кезегінде әкім орынбасары алдымен қаланың инфрақұрылымын жақсартып алу жөнінде айтып, даму беталысымен алдағы жоспарларымен бөлісті. По развитию Кунаева, в первую очередь, надо сделать вопрос решать инфраструктуры. Қонаевтың дамуы бойынша алдымен инфрақұрылым мәселелерін шешу қажет. Бұл ең бастысы инфрақұрылымдық нысандардың құрылысы, шаһарды таза ауыз сумен қамту, кәріз жүйелерін ретке келтіру, сонымен қатар Алматы мен Қонаевты байланыстыру қажет. Қазіргі кезде бұл тек автокөліктік қатынас болып тұр. Бізге темір жол және жолаушылар тасымалын қалпына келтіру керек. Бүгінгі атқарып жатқан жұмыстар осының бастамасы. Сонымен қатар облыс әкімінің орынбасары Арслан Дәндібаев Алматыдағы кейбір жоғары оқу орындарының Қонаев қаласына көшіру жөніндегі жоспарларымен бөлісті. Нәтижесінде бұл жоба студенттерді дуальды оқытуда да тиімді болады дейді. Перенос высших учебных заведений из Алматы в область. Жоғарғы оқу орындарын Алматыдан облысқа көшіру қолға алынды. Біз барлық жағынан қарастырып жатырмыз. Қонаев қаласына болмаса да, облыс аумағына шығару керек. Өңір аграрлы аймақ. Сондықтан да ұлттық аграрлық университеттің кейбір мамандықтарын теория және практикасын жетілдірту үшін қажет. Әр облыста қалып жұмыс істеуге жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Өз ұсыныстарымен келген 9 инвесторлардың жобалары құптарлық сипатқа ие, олардың тәжірибелері жұмыс істеу қабілеттері жоғары, сондықтан да әр айтылған ұсыныс жүзеге асу керек дейді облыс басшылығы. Айта кетейік, Алматы мен облыс орталығын дамытуға арналған мұндай кездесулер әр сейсенбі сайын өтеді. Алмат Хамид, Бекжан Генчебай, Жетісу телеарнасы, Алматы. Жетісу агроөнеркәсіптік аймақ 2025 жылға дейін 67 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарда. Ортақ құны 31,9 миллиард теңге. Басым бөлігі өсімдік және мал шаруашылығында. Бұл туралы аптада аймаққа арнайы келген ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашөкеев мәлімдеді. Айтуынша, президент те, үкімет те ауыл шаруашылық саласына аса қолдау танытуда. Мәселен, биыл субсидиялаудың жалпы көлемі 451 миллиард теңгеден асады. Бұл 2021 жылғы деңгейден 20%-ға артық. Жаман айтпай жақсы жоқ, құрғақшылық бола қалса деп қосымша астық пен жемшөп сатып алуға да 20 миллиард теңге бөлініп қойыпты. Ал министрдің сапарына келсек, егін жинау науқанын көзімен көрмекке шығыпты. Бірнеше нысанды аралады. Артынша облыс әкімі Бейбіт Исабаевпен бірге үлкен кеңес өткізді. Қазір күні көк суқан зауыты 25 мың тонна тәтті түбір қабылда білгірді. Жалпы бұйыл қуаттылығы 200 мың тоннаға жеткен. Қазір қант қызылшасының әрбір тоннасына зауыт пен мемлекеттен 30 мың тенге субсидия төленеді. Сонымен қатар өнімді тасымалдауға кететін көлік шығынының бір бөлігі өтеледі. Министр зауыттың тыныс тіршілігін байқап жақын танысты. Арнайы жоспар қабылдадық. Сол жоспар бойынша жаңа ішінде зауыттарында да ішкі құрылым жабдықтарында бәрін жаңарту процесі бар. Қант қызылшасының егіс алқаптарында да ұлғайту мәселесін қарастырған, ол жақта субсидия жағында да қарастырылып, жаңағы су мәселесінде де қарастырылған. Соны енді іске асырып, алдымызда қойылған тапсырма бойынша өзіміздің қант өндіріс көлемін, біздің Қазақстандағы өсірілген қант қызылшасынан өндіріліп жатқан қанттың көлемін көтеру. Ербол Қарашөкеев асыл мал тұқымын асылдандыру орталығында да болды. Бұл серіктестік негізінен сүт бағытындағы Алатау, Швиц, Гольштин, Симментал тұқымдарын өркендетуге үлес қосып келеді. Сонымен қатар етті мол беретін Ангус, Герефольд, Лимузин сынды ірі қараға да сұранысты қамтамасыз етеді. Зертханада аталған малдың 1,5 миллион доза ұрығы сақталған. Орталық жылына 80 бас аналықты қолдан ұрықтандырады. Министр бұдан кейін Хельниченко және К сенімді серіктестігін де болды. Өңірдегі ірі компанияның 6000 гектар егістік алқабы бар. Биыл оның 300 гектарға жуығына қант қызылшасын сепкен. Одан 17700 тонна өнім алуды көздеп отыр. Более 6000 мы уже тон сдали. Қазіргі күні 6000 тоннадан аса қант қызылшасын қазып алып өткіздік. Әлі 200 гектарға себілген қызылшамызды жинап алуымыз керек. Гектарына 650 центнерден алудамыз. Министр Каримов сүт тауар фирмасында да болды. Мұнда 900 ірі қара мал басы болса, оның 600-ы сауылады. Тәулігіне 17 тоннадан аса сүт өндіріледі. Оны Талдықорған мен Алматы қалаларына жөнелтеді. Біз арнайы осы осындай нысандарды көрсеттік. Өзіміздің жаңағы осы өндірісімізді ары қарай ұлғайту, суару қаптарындағы суды үнемдеу технологиясына жақсы назар аударды.
Бул жерде де сол суару суу өнөмдөө технологиясын ары карай жетилдирүү, анын жагы кеңейтүү үчүн мамлекет тарапынан дагы да буга колдоо керек. Бұдан кейін министр Жетісу облысының агроөнеркәсіп кешені еңбеккерлерімен кездесу өткізді. Жалпы бұл аймақта мал және егін шаруашылығын дамыту қолайлы. Осы саланы өркендету үшін 2026 жылға дейін құны 28 миллиард теңгеден асатын 51 инвестициялық жоба жоспарланған. Биыл облыстың ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерін қолдау мақсатында 25 миллиард теңге бөлінген. Оның 92% қайтарымсыз субсидия. Майлы дақылдарды алатын болсақ, 3,5 миллион гектар алқаптан алып тастау жоспарлануда. Қазақстан бойынша оның ішінде Жетісу облысында 96 мың гектар, картоп 199 мың гектар, оның ішінде облыс бойынша картоптан 13,6 мың гектар, және көкөніс бақша дақылдарын алатын болсақ, республика бойынша 270 мың гектар болса, Жетісу облысы бойынша 9,1 гектарда картоп жиналады деп күтілудеміз. Қант қызылшасы алқабын ұлғайту үшін ірілі ұсақ шаруалармен бірдей санасу керектігін, ауыспалы егістікті сақтап, зауыт негізінде кластер құруды көтерді. Жанар жағармай да жиын терін кезінде қымбаттайды. Заманауи техника алу ісінде де мемлекеттік көмек керек. Кездесу барысында шаруалар министрге өздерін алаңдатқан сауалдарын осылайша ашық қойды. Көпшілігі тыңайтқышпен қамту проблемасына тоқталды. Амафостың да қазфосфатпенен жаңағы жеңілдетілген бағасын шаруа қожалықтары төлеп, ал жаңағы субсидияны бізге беретін заводқа берсе деген осындай ұсынысымыз бар. Индустрия министрлігіне ұсыныс енгізіп отырып, мынау Қазақстанға өндірілген тыңайтқыштарға квота салуға. Кем дегенде 50% Қазақстанда ішкі нарықта қалсын деген ұсыныспен шығып отыр. Бейбіт Өксікбайұлы, ол сосын біріншіден, екіншіден мынау тыңайтқыштың бағасы ары қарай арзандатылу мүмкіншілігін қарастыруды да ұсынып отыр. Ол жақын арада талқыланады. Жиын барысында егістік алаңын тастан тазартатын техникалар да керектігі айтылды. Сонымен қатар кейбір ауылдарда қант қызылшасын қабылдау пунктін ашу жайына да тоқталды. Біздің ана Кәлбеде циклоприемничный пункт болған. Со пунктта тупик де бар, возобновить етіп көрейік оны. Керектілігіне қарай біз алдағы 5 жылдың көлемінде, 3-5 жылдың көлемінде қант қызылшасының көлемін 15 мың гектарға өсіреміз деп отырмыз. Мына ирригациялық жүйелердің, ескі жүйелерді қайтадан қалпына келтіру, жаңасын салу. Сол кезде бұл ұсынысыңызды қарап көрейік. Шаруаларда суармалы алқаптар бойынша сұрақтар да аз емес. Жаз кезінде су тапшылығын болдырмау үшін арнайы технологияларды қолдануға көмек қажет. Су үнемдеу технологиясын енгізгеннің шығындарын үкімет 50%-ға дейін үнемдеп субсидиялап келген. Сол келесі жылдан алдын тасталынады деген сөз бар. Ол немен? Су үнемдеу технология қазіргі таңда бізде 50% субсидияланып отыр. Оны тоқтатпаймыз, оны жалғастырамыз аға. Себебі ол біздің болашағымыз. Қазақстан бойынша Павлодар облысында алмасақ, басқа облыстардың бәрінде су тапшылығы. Сол себептен жаңа 50% жаңбырлатып, басқа да инсенсивлық әдістерді қолданып, суару технологияның бәрдері 50% қалатын болды. Жиын барысында әрі қант қызылшасын жинайтын комбайнға кеткен шығынның 50% субсидияланатыны айтылды. Осы және өзге де мәселелер саланы дамытудың кешенді жоспары негізінде өз шешімін таппақ. Сол арқылы 2026 жылға дейін елімізде қант қызылшасының өндірісін 43%-ға жеткізіп, импортты 18%-ке дейін азайту көзделіп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Балқаш ырысты Күріштаудан дихандар басты дақылдың басым бөлігін жинап алды. Ақмаржан 7000 гектарға себіліпті. Қара жер қарыз арқаламайды. Шаруалардың маңдай тері ақталып, түсім жоғары болыпты. Күріш Балқаш ауданының бренді болып саналады. Аймақта ақмаржан өсірумен 70 шақты шаруашылық айналысады. Соның ірісі Марат шаруа қожалығы. Мұнда биыл 120 гектар алқапқа күріш себілген. Қазір өнім жинаудың соңғы кезеңі жүріп жатыр. Техникалар мен жұмысшылар тартылып, күзгі жиын терінді аяқтауда. Бүгінгі күнге 98% жинақталған. Мына ауыстырмалы егін жер қолданбалы жерді ауыстырмалы тәсілмен жерді өз өнімізбен күшімізбен тыңайтып, жылда жақсы өнімдер алып жүрміз. 40 центнерден алып жатын, биыл 52 центнердің үстіне шығып тұрмыз. Оған бір себеп ауа райының қолайлылығы көмектесті. Екіншіден
Мына тухым ауыстыру көп көмөк берди. Кызылордадан тухым алып кеп, осы 120 гектар жерге биыл жаңа тухым сөөп, 52 центнерден өнүм алып отурмуз. Жер жыртып, дән егіп, бел жазбай еңбек ететін шаруаларға қолдау зор. Марат жеке шаруашылығы да ілгері даму үстінде. Күріштен бөлек бидай, жем-жөп және мал шаруашылығымен айналысады. Әр салаға қатысты фермерлерге тиесілі үкіметтен көмек алып, кәсібін дөңгелетуде. Субсидия беріледі. Енді сосын кейін тыңайтқыш арзандатылған аламыз. Жанармайдан да кішкене арзандатылған алып тұрамыз. Оның бәрі бізге енді көп көмек. Мұнда 10 жұмысшы бар. Шаруашылықта екі қолға бір күрек тапқандардың барлығы жергілікті тұрғындар. Оларда әсіресе көктемде және күзде жұмыс қызады. Зарплатымыз уақытысымен, жаңа технологиямен жұмыс істеу жеңіл. Енді осы күрішті егеміз. Жинаймыз уақытысымен күзде мына орожайдың өзі соңы. Балқаш ауданында биыл 7000-ға жуық алқапқа ақмаржан егілді. Жыл сайын олардың алқабы азаюда. Оған су тапшылығы себеп болып отыр. Егінің кеуіп кетіп шығынға батуға тәуекел етпейтіндер көбеюде. Биыл диқандар егін суаруға тіршілік нәрі тапшы болған. Абырой болғанда аталған проблема уақытында шешілді. Жалпы аумақта жиналған күріш Алматы қаласына өткізіледі. Бұл саланы дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Қазіргі таңда 6800 гектардың 4200 гектары шабылып, осы қаңбаға бастырылды. Орташа өнімділігі қазір 40-45 центнерден айналды. Сонымен қатар қазір осы шаруашылықтарға облыс көлемінде арзандатылған дизель отыны босатылған. Көктемгі дала жұмыстарына 500 тонна, осы күзгі дала жұмыстарына 500 тонна бөлініп, қазір көктемгі дала жұмыстары толық алынды, күзгі дала жұмыстарына 350 тоннадай толық алып бітті. Айта кетейік, Балқаш ауданындағы күріш жинау науқаны осы айда аяқталады. Шаруалар қазір соңғы жиын терінді жинап жатыр. Күтілетін өнім сапасы да жақсы. Мадина Берқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан. Іздегенге сұраған Талдықорғанда сенбіде ауқымды ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Қуантты көпті. Мен де бардым. Расында да нарықтан арзан, әрі сапалы. Ауылдағы ағайын ат шаршатып барына келіпті. Өздеріне пайдасы қаншалықты қайдам, қалалықтар қарық болды. Алғыстарын жаудыруда. Жәрмеңкеге екі қала, 8 аудан қатысты. Талдықорғандықтардың таңы жәрмеңкемен басталды. Ауыл ауданнан келген таза өнімдерін алуға асыққандар көп. Мұнда тауар өнімдерінің 25 түрі ұсынылған. Қап-қаптап алған шаһардағылар ең алдымен бағасына дән риза. Сауда орталықтарындағы бағадан екі есе арзан дейді. Тұрақты, көңілімізден шықты. Өте жақсы. Жақсы, әйбет, күшті. Болады, міне, картоптан алып жатырмыз. 450-ден бұл қайттық мен алғанымыз. Жақсы. Тұрақты, әкем, дұрыс бәрі жақсы, тұрақты. Жәрмеңкеге 83 миллион теңгенің 120 тонна ауыл шаруашылығы өнімі әкелінді. Қалалықтардың дені Көксу қан зауытының өнімін алуға асықты. 10 келі шекер 4500, 25 келісі 11250 теңгеден саудаланды. Сондай-ақ Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өнімдері өтімді болды. Келгендер кезек күтіп арзан баға алуға ұмтылды. Себебі аталмыш мекеме өнімді өз бағасына саудалады. Бүгінгі Талдықорған қаласындағы жәрмеңкеге Жетісу әлеуметтік жобалар департаменті қатысып жатырмыз. Жылда өз үлесімізді қосудамыз. 12 түрлі өнім әкелдік. 10 тоннаға жуық азық-түлігіміз бар. Біздегі өтімділік бағада, себебі нарықтағы бағадан 15-20% арзанға сатып жатырмыз. Дәстүрге айналған жәрменкеге облыс әкімі Бейбіт Исабаев та қатысты. Аудандардың сөрелерін аралап, өнімдермен танысты. Құр қол қайтпады, кәсіпкерлердің саудасын қыздырды. Жастар спорт сарайы маңына жиналған жұрт жәрмеңкемен қатар концерттік бағдарламаны тамашалады. Филармония әншілері әннен шашу шашты. Жалпы ауыл шаруашылығы жәрмеңкесінің мақсаты тұрғындарға сапалы әрі қолжетімді тауарлар ұсыну. Шалқар Нұрмұхамбет, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Ел сенімі үдесінен шығуға асық. Алматы облыстық мәслихатының депутаттық корпусы қызу жұмыс үстінде. Тұрақты комиссиясында тыным жоқ. Аптада тағы да ел ішіне шықты. Көшпелі отырыс өткізді. Өткен жолы мектеп асханаларындағы ахуалды талқылаған. Бұл жолы жылыту маусымына дайындықты тексеріпті. Қосымша өңірдегі жолдар сапасында саралады. Жылыту маусымына дайындық туралы облыстық мәслихат депутаттарына облыстық энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының орынбасары Данияр Нұрманов баяндады. Ол алдағы жылыту маусымын тиісінше өткізу мақсатында облыстық бюджеттен 5-6 миллиард теңге бөлінгенін атап өтті. Бұл сомаға 700 миллион теңгелік қазандықтарды жөндеу және әлеуметтік білім беру объектілері үшін сұйық және қатты отын сатып алу керек. Сонымен қатар Еңбекші Қазақ, Ұйғыр, Іле, Қарасай аудандарында 33 блокты модульді қазандықтардың құрылысы жоспарланған. Аким Алматинской области Марат Елисезович уделяет очень большое внимание. Облыс әкімі жылыту маусымына ерекше көңіл бөліп жатыр. Жақын күндері ғана көмір сататын, тасымалдаумен айналысатындар мен түйік иелерін жинап, дайындық жұмыстарын пысықтады. Қазіргі кезде тұрақты жұмыс жүріп жатыр. Апта сайын халықты көмірмен қамту бойынша шаралар атқарылып жатыр. Өйткені барлық аудандарда қатты отын алатын тұйықтар жоқ. Мәселен, бұл қатарға Балқаш ауданы кіреді. Облыс бойынша көмір жеткілікті. Әлеуметтік нысандар бойынша көмірден газға ауыстыру жұмыстары да қарқынды. Биылғы жылы 25 нысан көгілдір отынға көшірілді. Облыс бойынша тағы бір маңызды мәселе жол, оның сапасы мен жөндеу жұмыстарының нәтижелі болуы шарт. Бүгінгі күнде өңірдегі автожолдардың 89% қанағаттанарлық деп танылған. Жыл соңына дейін оны 90%-ға жеткізу көзделген. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша биылғы жылға облыстық маңызды деген 285 шақырым жолды жөндеу мен асфальт төсенішін салуға 24 миллиард теңге бөлінген. Ал республикалық маңызды деген Нарынқол кеген күре жолына келер жылы орташа жөндеу жұмыстары жүргізілмек дейді Қазавтожол өкілдері. Тұрақты комиссия мүшелері жоспарланған орташа жөндеу жұмыстарын өзгерту туралы ұсынысын айтты. Бұл жерде үш комиссия: бюджет және ЖКХ, жол мәселелері көтерілді. Және елдің біздің осы депутаттарға келіп жатқан халықтың назарындағы сұрақтар, соларға жауаптар алынды. Және де тиісті мекемелерге сол мәселелерді шешілу жолын табу, бұл мәселелердің бәрі сол жеткізілді. Сондай-ақ комиссия мүшелері өңір жолдарындағы жол көлік апаттары мен адам өлімін азайту мақсатындағы алдын алу жұмыстарын күшейтуді қолға алуын міндеттеді. Оған қоса жол белгілері мен жаяу жүргінші жолақтарының талапқа сай болуы жөнінде ескертті. Алмат Хамит, Адель Ақжаркенова, Хангелді Ахметханов, Жетсу телеарнасы, Алматы облысынан. Тілші қауым, тілекші қауым. Ал Жетсу облысында аудан қалаларды тілшілер аралап шықты. Қыс қырасында әлеуметтік нысандардың жылыту маусымына әзірлігін көріп шықты. Алғашқы Ақсу ауданы жауаптылар дайындық 90% деп сендіріпті. Ақсу ауданында 40 мыңға жуық адам тұрады. Олардың биылғы қысқа көмір қажеттілігі 45 мың тонна. Бүгінгі күні бұл қажеттілік 55%-ға орындалған. Қатты отынның бағасы аудан бойынша 22-24 мың теңге аралығында. Аудан орталығы Жансүгір ауылында 3 жылыту қазандығы жұмыс істейді. Олар 5 көп қабатты тұрғын үйді жылумен қамтамасыз етеді. Бұл мақсатта биыл 700 тонна қатты отын қажет. Бүгінде оның 250 тоннасы жеткізіліпті. Ал қалған 350 тонна көмір жыл соңына дейін жеткізіледі, дейді мамандар. Ауданымызда бюджеттік сұйық және қатты отынмен жылытылатын жалпы 140 нысан бар. Оның 85 қазандықтары қатты отынмен жылынса, 55 қазандығы сұйық отынмен жылытылады. Отынды тасымалдау, мемлекеттік сатып алу басқарма арқылы жүзеге асырылады. Бөлінген лимиті 78066 литр бүгінге. Оның 78066 литр толығымен жеткізілді, яғни 100%-ды қамтып отыр. Аймақта 31 денсаулық сақтау мекемесі бар. Оның үшеуі сұйық отынмен жылытылады. Орталық ауруханаға өткен сенбі күні жылу беріліпті. Науқастар тарапынан шағым жоқ. Жылу жүйесі қосылғаннан бері аурухана іші бір қалыпты, дейді ем алушылар. Ауруханада жатқаныма 8 күн болды. Өткен сенбіде жылу берілді. Өте жақсы, бір қалыпты. Тіпті кейде ыстық, терезе ашуға да болады. Біздің ауруханада 1 октябрьден бастап жылу қосылды. Өткені біздікі, өздеріңіз білесіздер, стратегический объект, науқастар болғаннан кейін ауа райына байланысты бірінен бастап біз жылуды қостық.
қазіргі кезде отын жағынан мәселе, күрделі мәселелер жоқ, бәрі шешілген. Аудан бойынша 50 білім ошағы бар. Оның 42-сі сұйық отынмен, 8 нысан қатты отынмен жылытылады. Осы күнге дейін сұйық отын 34 мектеп пен 7 балабақшаға жеткізіліпті. Көмірді қажет ететін 8 мекеме 95 тонна қатты отынмен қамтылып отыр. Дина Тұрлыбек, Қайрат Қастырғанов, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Шам жарығы түбіне түспейді. Алып мегаполис іргесіндегі қаскелеңде инфрақұрылым нашар. Халқы 100 мыңға жуықтаса да, қалада жол мен жарық талапқа сай емес. Абаттандыру мен тазалық мәселесі әлі күнге шешілмей келеді. Тұрғындар аптада телеарнаға хабарласты. Бірге көрелік. Алматы мен Қаскелеңнің арасы қазір кірігіп жатыр. Ірі қаланың түбінде тұрғандықтан қай жағынан да заман талабына сай болуы қажет. Осы мақсатта қаланың ішкі жолдарын жөндеуге биыл 91 миллион теңге бөлініпті. 9 ай ішінде бірнеше көшеге асфальт төселіп, абаттандыру жұмыстары жүргізілген. Десе де 20 жылдан бері жөндеу көрмеген Бастау көшесіне кезек тимей-ақ келеді. Ауа райы бұзылса, мұндағы топырақ сағыздай балшыққа айналады. Жаяу адам түгілі көлікпен жүру мүмкін емес, дейді тұрғындар. Мен 9 балам бар. Мынау енді 9-ыншысы. Қиналамыз сондай жаңбырдың кезінде аяқ киім бәрі су болып барады барғанша. Қыстың күнінде сондай. Егер асфальт болса, ол қар түссе тез ериді ғой. Сосын батпақ болмайды аяқтары. Таза болып барады да мектепке барғанда. Мектепке барғанда апайлар да сөйлейді, тазаламайсың ба деп. Сонша жер жаяу жүріп барады, сол үшін аяқ киім бәрі білінеді. Жергілікті атқарушы орган өкілдерінің мәліметінше көше төсеніштерін салу мен асфальттау жұмыстары кезең-кезеңімен жүргізіліп жатыр. Мәселен, биылдың өзінде аудан орталығында 15 көшеге қиыршық тастар мен құм төгіліпті. Жыл соңына дейін тағы да бір көше жөнделмек. Асфальттау жұмыстары бойынша бізде биыл Сәукеле көшесінде, Жангозин көшесінде, Сарқырама көшесінде орташа жөндеу жұмыстары жасалды. Содан кейін 30-шы кварталға Сарыбұлақ көшесіне, Парасат көшесіне осы үш көшеге құмды қиыршықтас төсейік деп жоспарлап отырмыз. Барлық жолдарды бір күн ішінде, бір жыл ішінде жасау мүмкін емес. Кезең-кезеңімен жасалып келе жатыр. Қаскелең тұрғындары сапалы жолдан бөлек жарыққа да жарымай жүр. Сүзіп алар бірнешеуі болмаса, көп көшеге тіпті жарық бағаналары орнатылмаған. Жыл бойында мұндай жұмыстар тек үш көшеде жүргізілген. Балдарға қиын. Кешкісін жүрсең, ұжым не вообще көрінбейді. Біздер балдар енді кеш қайтады, қолдан келгенше таксиді алып келеміз. Ал қала шетіндегі 22-ші квартал деп аталатын мөлтек ауданда жібі түзі жол тұрмақ көше атауы жоқ. Әзірге 70 үй бар шағын аудан тұрғындары баспанасын тек нөмірмен атайды. Қала жұртының жыры болған жол мен жарық мәселесі мұнда да өзекті. Шағын ауданға халықтың шоғырланғаны 4 жылдан асса да жарық бағаналары жақында ғана орнатылған. Онда да әлі іске қосылған жоқ. Ал асфальт мәселесін тұрғындар өз бетінше шешуге тырысқан. Өздері қаражат жинап көше бойына тас төктірген. Отау көше ана, бірақ аты жоқ. Ama eğer skoriye çağırsak, köşeye alıp köprünün basıp tıramız, sütüp alıp gelemiz özüm benim. Ötken onun nömrünü verilgende, misal birden basıp, misal 99'a deyim var, bırak o kaç yıl deken düşünmeyizdim. Jurtum var, özleri sabatır, özlerin küşümen, jaman 5-6 maç satıp at, 40 mınan, 50 mınan, her iyi şeyip salıp atır. Al жергілікті атқарушы орган өкілдері болса, бұл әкімдік пен кәсіпкерлердің бірігіп төсеген тасы дейді. 22-ші кварталдың тұрғындарынан көптеген өтініш түскендіктен, біз сол көшенің орталық көшесіне қиыршықтас төгіп бердік. Түнгі жарық бағаналарын орнаттық, бірақ әлі қоспай отырмыз. Өткені запчастиге айтты қой, сол қосалғы бөлшек табылмағандықтан әлі қосалмай отырмыз, бірақ қосамыз. Ол негізі бюджет ақшасынан емес. Ол жаңа ГЧП арқылы кезектен тыс сол кварталға өзі бір көңіл бөліп, өйткені сұрақ көбейіп кеткеннен кейін сол көшеге жасалды. Қаладағы көп қабатты тұрғын үй тұрғындарының да айтары бар екен. Балаларға арналған жөнді алаң жоқ дейді. Жергілікті атқарушы органдар өкілдерінің айтуынша, биыл қалада 5 воркаут, 1 балалар алаңы салынған. Десе де тәуелсіздікке 10 жыл көшесіндегі ойын алаңдары біраз уақыттан бері жаңаланбаған. Мұнда тұратын балалар өз үйінің алдындағы темір құрылымдар сынып, қирап жатқандықтан үйден алыстап ойнайтын жер іздеп кетеді. Ал ата-аналар жанымызды шүберекке түйіп отырамыз дейді. Мына неде тұрам? Набережная көшеде. Дом, этажный дом, ол жерде ешқандай площадка жоқ. Ешқандай площадка жоқ, вообще условия жоқ балаларға.
Şan, kum, мусор. Мусор тазаланбайт. Бәрі сынып атыр, түсіп атыр, балалар құлап жылап атыр. Тәуелсіздік 10 жыл көшесіндегі балалар алаңы варкаутпен бірге жасалған болатын. Оны кәсіпкермен бірлесіп жасадық біз. Жасалғаннан кейін оның күтімі біздің өзімізге енді салмағы бізге тиіп жатыр ғой қаскелен қаласы әкімдігін. Біз ол жерде күтуші қойдық, жасаймыз, бірақ енді халықты білесіздер ғой. Bu жерде балалар ойнайтын жерде үлкен адамдар жүреді. Қаскелен қаржы орталығы тіршілігі қайнаған Алматымен іргелес жатыр. Тұрғындардың басым бөлігі мегаполиске қатынап жұмыс істейді. Бірақ алған жалақысының жартысы жол пұлына кетеді. Себебі екі ортада жүретін бір ғана маршрут бар. Бұл мәселе қала ішінде де өзекті. Өткені Қаскеленнің ішінде жүретін қоғамдық көліктер өз жұмысын тоқтатқан. Қала билігінің бұл проблемаға жауабы бөлек. Қала бойынша жіберген кезде ол нерентабельна болды. Өткені халық қолған отырған жоқ, өздері үйреніп алған ғой, таксимен жүріп, әркімнің өзінің көлігі бар. Содан кейін ол маршруттар тоқтаттық та, міне осы 2022 оқу жылында Асқар Мұқашев тағы да пилоттық режим жобада 5 маршрут жіберді. Қазір ол маршруттар жүріп жатыр. Олар тек қана мектеп оқушыларын тасымалдайды. Қаскелен халқы тығыз орналасқан даму үстіндегі қала. Тұрғын үйлер салынып жатыр, бірақ даму орталықтары, дене шынықтыру сауықтыру кешендері, саябақ сынды түрлі нысандар салу жоспарда жоқ. Тұрғындардың ендігі үміті жақын арада сайланатын жаңа әкімде. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Тәні кәріс, жаны қазақ. Кәріс ұлтының белгілі бір өкілі Венера хан өзін қазақ санайды. Жер жәннаты Жетісудың қызымын деп мақтанады. Тағдыр жолы күреске толы. Өмірдегі жеңістерін де, жетістіктерін де ең алдымен жерлестерімен бөлісіп жүр. Туған жерге туыңды тіктеген нақыл өмірлік ұстанымына айналған. Венера хан Жарлыөзек ауылдық округінің тумасы. 1962 жылы Көксу ауданында туыпты. Осы жерде білім нәрімен сусындап қанат қақты. Арғатасы 30-40 жылдары Корей елінен қоныс аударыпты. Бала күннен Венера қазақ елінің тұрмыс тіршілігін көріп, бойына сіңірген. Қазақтың ұл қызымен тетелес өсіп, бауырлас болды. Мемлекеттік тілді ана тіліндей жетік біледі. Осы ауылда өстік, қазақ халқымен бір жердің суын ішіп, бір жердің нанын жеп, сөйтіп бірге өмір сүрдік. Ал енді мен өте ризамын қазақ халқыма. Біз қиналған кезде осы біз келгенде бізді құшағын ашып қарсы алды. Мен о Венераның мұғалімімін. Отбасымен бізбен көрші тұрды. Әке шешесі өте қарапайым, көңілдері ашық, көзі ояу. Себебі балалардың бәріне білім бергісі келді, оқытты оларды, тәрбиеледі, анасының қолы ашық еді. Венера жастай тұрмыс құрады, жолдас екеуі екі ұл сүйді. Көп ұзамай құдай қосқан қосағынан одан кейін анасы мен әкесінен айырылады. Қайғы жұтып тағдыр тауқыметін тартқан шақта хан қызы Жұбанышты діннен тапқанын айтады. Мұсылмандықты қабылдап Алла жолына түсіпті. Дін маған көп нәрсе берді. Сабыр берді біріншіден, екіншіден Алла Тағаланың құдіреті мықты. Енді Алла Тағаланың құдіреті мықты. Мен дін қабылдаған кезде мен көп сынақтан өттім. Алла Тағала маған көп сынақ жіберді. Адам енді ниеті дұрыс болу, біріншіден адамның ниеті дұрыс болу керек екен. Сонда Алла Тағала бәрін береді екен. Венера апай балаларын ер жеткізу үшін күні-түні еңбектенді. Көксу ауданында 8 жыл кітапханашы болып қызмет еткен. Кейіннен кәріс қызы кәсіпкерлікке бет бұрады. Оның қыр-сырын меңгереді. Қосылын оқытып қатарға қосады. Қазірде бірнеше істің басын дөңгелетіп отыр. Астана, Алматы және Ақтөбеде медициналық орталығы бар. Халықтың денсаулығын жақсартуға жәрдемдесіп жүр. 100-ден аса адамды жұмыспен қамтуда. Дәулеті тасып өсіп өнсе де Венера туған жерін ұмытпайды. 3 жыл бұрын 40 миллион теңгеге үлкен мешіт салып беріпті. Бүгінде онда ауыл тұрғындары құлшылық етіп жүр. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Жағдайым жоқ болды, бірақ армандадым. Осы мешітке келіп, айттым, едіге осы мен ақша болғанда осы өз жерде мешіт салам. Сөйтіп арманым болды. Сон Аллаға рахмет.
сондай енді жағдайымыз болды. Сол мешіт салдық. Халық соған дән риза. Барлығы күні бүгінге дейін жаңағы Венераның атына айтып ататын алғыстары көп. Бізде 3000 халық тұрады жалпы ауылымызда. Осы бір мешіт. Жомарт жанның халқына жасаған жақсылығы болған емес, мұқтаж жандарға көмек қолын созып, материалдық тұрғыда жәрдемдесіп отырады. Мұнымен қоса үй-күйсіз жүрген жандарды да назарынан тыс қалдырмайды. Үйлі болуына атсалысқан, шарапатын көрген ауылдас ағайын ризашылығын айтып жүреді. Республика көлемінде кәсіпкер болып жүрсе де, Венера ешқашан өзінің ауылын ұмытқан емес. Өзінің ұлты кәрис болса да, бұның діні мұсылман, сондықтан ауылымызға әр қашанда келіп, қамқорлық көрсетіп тұрады. Осы ауылдағы адамдардың жаңағы нашар отбасылардың бәріне көмектесіп тұрады, көмегін ешқашанда аямайды, адамгершілігі мол, шығармашылықпен жұмыс жасайтын, сондай бір үлкен жүректі ана. Өзім кәрис болсам да, халқым қазақ ұлты деп, осы қазақ ұлтына қандай жақсылық жасауға соған ұмтылып өзі қандай қиын жылдардан өтіп қазір бір үлкен ірі кәсіпкер болып отыр. Қай жерде болса да мен Жетісудың қызымын деп өзі сөйтіп мақтанып отырады. Бұл тұрмысы нашар, не болмаса емделуге керек болатын болса жағдайлар балаларына міне соларға қол ұшын беріп отыратын сондай азаматтығы бар өзінің. Венера хан жарлөзекке айына 2 мәрте келемін дейді. Суын, нуын аңсайды. Ағайын жұртты көріп, сағыншын басады. Ауылда бәрі оны өз туысындай көреді. Үлкен жүректі тұлға таниды. Ал Венера хан өзін Жетісудың тілекші көп қызының бірімін деп санайды. Елін сүйеді. Еліне жақсылық жасаудан аянып қалмақ емес. Сағынам. Неге білмеймін. Қатты сағынам. Қайда барсам да туған жеріне әбілдің өшірге келіп, кәдімгідей бата алған сияқтым, сосын кейін өзі қайтам. Сөйтіп өмір сүріп жатырмын. Өзі жеріме топырақты алып, кеттім сол топырақ менде Астанада сөйтіп жүрмін. Немерелерімді алып келем, сосын кейін қайнарым бар өз жерде. Сол қайнарымның суыны барып, қайнарымның көзін ашып, сөйтіп немерелерім қазақша білсін деп, қазақша сөйлесін деп ауылға алып келем. Амина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағаман болсын. Жексенбіде жүздескенше.